облысымызда ауыл ел бесігі бағдарламасы сәтті жүріп жатыр 2021 жылдан бастап аталмыш бағдарламаның көмегімен өңір тұрғындары үшін қажетті жобалар іске асырылуда маңғыстау облысын дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспары және ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде 10 мәдениет нысанын салу және 70 мәдениет үйімен мен клубтарға жеңіл және күрделі жөндеу жүргізу жоспарланған өткен жылы құрық ауылында аудандық мұражай мен құланды ауылында мәдениет үйінің құрылысы басталды қазіргі уақытта құрық мұражай бойынша құрылыс жұмыстары 70% орындалды бұл жұмыстарды 2023 жылдың маусымына дейін аяқтау жоспарлануда сонымен қатар облыста 14 мәденет мәдениет нысаны жөнделді 2022 жылы сайын шапағатов ауылында мәдениет үйінің құрылысы 2023 жылы пайдалануға беріледі